Алдағы 3 тәулікте елімізде күн ашық, шыңылтыр аязды болады. Қазгидромет мамандарының болжауынша ауаның температурасы қалыпты деңгейден 2-4 градусқа төмен. Тек республиканың оңтүстігінде сынап бағанасы жоғарылайды. Сол себепті күнгей өңірлерде жаңбыр жауып, тұман тұтып, көктайғақ болуы мүмкін. Ал елордада аязды күндер әлі де сақталады. Астана қаласы бойынша 3 тәулікте жауын-шашынсыз ауа райы болады. Түнгі температуралар 19 градустан 15 градусқа дейін төмендейді. Ал күндіз температуралар 13 градустан 15 градусқа дейін төмендейді. Алматы қаласы бойынша келесі 3 күн бойы жауын-шашынсыз ауа райы болады. Түнде туман күтіледі. Түнгі температуралар 12 градустан 15 градусқа дейін төмендейді. Ал күндіз температуралар 7 градустан 5 градусқа дейін жоғарылайды.